бокс кеші Армат Арманұлы қазір шаршаланға шығады. Одан кейін басқа да боксшылардың өнерін бірге көреміз. Бірге тамашалайық. Осындай қызықты кеш бүгін Алматыдағы Саду аренада бізді күтіп тұр. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қайырлы кеш, қадірменді жанкүйер. Саду аренадан тікелей репортажды бастап отырмыз. Ирвин промоутерлік компаниясы ұйымдастырып жатқан жекпе-жек кеші. 8-1 байқасты біз сіздермен тамашалаймыз. Олардың біріншісі орта салмақтағы жігіттердің жекпе-жегі. Рейтинг үшін өтетін кездесу екені әрине түсінікті. Армат Арманұлы, Анвар Турапов арасындағы айқас. Бізде бірінші раунд. Санатәлі Төлтаевтар шаршаланға шығады. Әлішер Әбдуәлім, Нұрдос Төлебай, Елшат Нығметолла және жекпе-жек кешінің басты айқасында Руслан Мадиев Тигран Согоянға қарсы қолғап түйістіреді. Ал бізде барлау Анвар Турапов қазір бірінші номермен жұмыс деп жүрген байқап отырсыздар. Қазір дүрдіп-дүрдіп шығарып алу керек дейді Армат Арманұлына. Ой, әдемі, апперкот тура мұрынды сырып өтті. Өзі жарқ ете қалған шығар. Қазір Анвар Тұраповтың осы жерде джеп-джеп. Тағы да бір апперкот, бірақ мұнда Анвардың да соққысы дегенін айта кетуіміз керек. Асықпа дейді бапкерлер. Көру керек әлі зерттеп. 1-2, 1-2. Оң қолының хугында қосқанын көріп отырсыздар. Анвар Турапов бұл 30 жастағы боксшы, 1 метр 75 сантиметр бойының биіктігі солақай. Өзбекстан чемпионаттарында өнер көрсеткен, бірақ жүлдеге ілікпеген. 2013 жылы Анвар Турапов жастар арасында Азия чемпионатының жүлдегері атанған. Сонымен қатар бірнеше енді жоғары деңгейде демесек те орташа деңгейдегі бірнеше халықаралық турнирдің жеңімпазы атанған. Ох, құлақ шекеден қазір ұмтылып барып соққы жасағанын көрдіңіздер. Сол қолмен тағы да бір құлаштай екінші мәрте қайталады осы соққы. Ой, әдемі ұстады, есеңгіретпе қалған секілді Анвар Турапов. Бірақ соңына дейін істі жеткізбеді, нокаутқа түсірмеді. Армат бойшаң, орта салмақ енді 72-600 келі. Орта салмақта Қазақстанның бірнеше боксшысы жұдырықтасатын жақсы білеміз. Қазақстан чемпионатының Армат Арманұлы 2022 жылы Павлодарда өткен қола жүлдегер екенін айта кетейік. Аяқпен жақсы ойнайтынын да көрсетіп жатыр. Жастар арасында Қазақстан чемпионатының жеңімпазы. Тағы да қазір сол қолы, сол қолы біршама мықты екенін де көріп отырмыз. Раундта аяқталуға жақын. Жастар арасында Армат Арманұлы Азия чемпионатының қола жүлдегері. Соңғы 10 секунд, міне осындай атақ дәрежесі бар. Іздеп жүр, біресе соққы ретінде, біресе бірінші раунд аяқталды, өз мәресіне жетті. Армат енді бұл раунд өзінің пайдасына аяқтаған шығар. Өкінішке қарай бізде төрешілердің тіркеп отырған нәтижесі жоқ. Тыңдап көрейік, мүмкіндік болса өзбекстандық боксшыға не айтатыны. Бұрышта Өзбекстан құрамасында Ахмат Өзбекстан промоутерлік компаниясының жетекшісін байқап отырмыз. Апта сайын демей қойып, дәл осы промоушен Өзбекстан жерінде кішігірім ареналарда ай сайын кәсіпқой кешін өткізеді. Серік Қонақбаев мырзаны да көріп отырмыз, құрметті кісілердің қатарында отыр. Екінші раунд, көрейік Анвар Тұраповтың қаншалықты ұзақ шабатынын.
дебют сәтсіз Армат Арманұлында кәсіпқой бокста айттық. Гарчковтан жеңілді. Сол жеңілістің есесін қайтару керек. Статистиканы, рекордты реттеу керек. Тапалдау екен, е? Тығын шықтау көлген. Анвар Турапов көріп отырсыздар. Тағы да жақындатпай жүр. Соңғы кездесуін Анвар Турапов айттық. Жеңіліспен аяқтаған 1-2. Мұнда соңғы кездесуін өткен айда өткізген. Тамыз айында өткізген. Украинаның Киев қаласында Максим Маладаннан жеңілген. 6 раундқа жоспарланған жекпе-жек болды. Бірақ 4-ші раундта тізерлеген, яғни нокаутпен жеңілген. Жақын қашықтықта шынтақпен итеріп жіберіп, қазір жекпе-жек өткізгісі келеді. 1-2. Бірінші раундта әбден барлап болды деген ойдамыз. Оқ, тұмсықтан жақсы тигізді Армат Арманұлы. Ара қашықтықты да өздеріңіз көріп отырсыздар. Армат әдемі сақтап жүр. Бұл кәсіпқой бокс, білесіздер, адасып келген кез келген соққы жанға батады. Сондай бір соққылардан мұқият болу керек. Екінші раунд барысында қазір қимылдамай тұр, ә? Тіпті Анвар Турапов өзі екі айда бір кездесу, бір жарым айда бір кездесу өткізеді екен. 2017 жылы Анвар Турапов кәсіпқой боксқа ауысқан. Алғашқы адымы жақсы болған. Алғашқы екі кездесуінде жеңіп, үшіншісінде жеңіліп, одан кейін 7 кездесуде қатар жеңіске жеткен. 2023 жылға дейін, сол 23 жылдан кейін көрсеткіші нашар, тек жеңіліс. Апперкот құлаштайды. Ах, мұнда Арматтың өзі барып қарсыласқа ұрынды. Соққы тиіп кетті. 1-2. Апперкот құлаштайды, ұрып көрді. Ойнап жүр, ә? Қазір екінші раундта тіпті Армат. Бірақ қарсыластың қорғанысын бұзалмай жүр. Қолды көтеріп алған, бүйірді де, басты да жауып алған. Ах, міне, апперкот, қарай шегініп бара жатып. Шынтақпен ұрып жіберген секілді көрінді. Раундта осылайша өз мәресіне жетті. Бұл раундта сөзсіз Армат Арманұлының пайдасына аяқталды. Асхат Уалихановты көрдіңіздер, ақыл кеңес айтып отыр. Әлемге әйгілі Топран промоутерлік компаниясымен ең алғашқы келісім шартсы жасасқан жігіттер ғой бұл. Асхат Уалиханов, Сағдат Рахманқұлов екеуі менеджер Элис Климасымен бірге жұмыс істеп, Америкада Топран промоутерлік компаниясымен үш кездесуге келісімге қойған, екі кездесуге жеңді. Бірақ соңғы үшінші кездесуінде өкінішке қарай жеңілді. Не тағы да олимпиаданың жеңімпаздары көріп отырсыздар. Василий Балқаш барысы Жиров, сонымен қатар Ермахан Ибраимов та осы жерде отыр. Қазақ боксшыларының тілеуін тілеп жанкүйер болып. Ал бізде үшінші раунд. Үшінші раунд, раунд 3. Апперкот жақсы. Бүйірден тексеру керек деп Арматтың бұрысында кісілер айтып жатқанда естіп отырмыз. Жақсы, өткізіп жіберді екі соққы.
Ах, дәлдеп келбе, дайындап бар бұрған Турапов. Тура болмады оның соққысы. Тағы да сол қолмен соңғы мәрте әуесқой бокста Анвар Турапов 2017 жылы өнер көрсетіп, Өзбекстанда Баба Усман Батыров деген боксшы болды, содан жеңілді, сөйтіп ол жақтағы карьерасын бір жолата аяқтады. Қазір шабуға шығып жатыр, көріп отырсыздар. Армат Арманұлының соңғы турнирі бұл Атырауда өткен турнир. Дода ол турнирде 75 келі салмақта өнер көрсетті Армат Арманұлы. Және Нұрқанат Райстан жеңілген. Сон Нұрқанат Райс 75-тің бірінші номерін біраз уақыт бермей жүрді. Былтыр Елорда кубогіне дейін, Елорда кубогінде жеңілді финалда. Үшінші раунд. Армысыздар, дақты ағайын, Алматы қаласындағы бүгін бокс кеші Саду Арена деп аталатын керемет спорт кешені бар. Мұны сол жерде біз өте бір тамаша жарысты тамашалаймыз. Мұны қазір алғашқа тұсаукесер кездесуде басталып кетті. Шаршы алаңда Анвар Турапов Өзбекстан және Армат Арманұлы. Екеу арасы жекпе-жек тамашалап отырмыз. Одан бөлек тағы да бірнеше қызықты тартысты бәсекелер бар. Олардың барлығын эфир барысында айтатын боламыз. Міне эфиріміз басталған бетте, мына нокдаун. Нокдаун болғанда да ауыр нокдаун. Ал сіздермен осы эфирді жүргізетін мен Ғалым Сүлеймен және менің әріптесім Уәлихан Қосанбай. Иә, қайырлы кеш, қадірменді жанкүйер. Нокдаун бұл жерде тіпті арты нокаутпен аяқталып отыр. Анвар Турапов Армат Арманұлға қарсы кездесуді ары қарай жалғастыруды жөн көрмеді. Осылайша Өзбекстан елінің боксшысы өзінің карьерасында 4-ші мәрте, тіпті 5-ші мәрте жеңіліс тапты. Жаңа нокдауннан кейін есін жиғандай болды, бірақ бапкерлер боксшының өзінің де аса бір қатты ниеті бола қоймады. Кездесуді ары қарай жалғастыруға міне осы жерде апперкот. Бірінші раунд барысында да көргенбіз, дәл осындай апперкот мұрынды сырып өткен. Ол кезде тың еді Анвар Турапов, бұл жолы өкінішке қарай шамасы келмеді. Ал Арматты біз әрине құттықтаймыз, кәсіпқой бокстағы алғашқы жеңісі. Бұған дейін осы жыл ортасында Шымкент қаласында Никита Горшковтың жоқ, жаңа жерде нокаут емес екен ғой. Раунд біткен, тек раунд бітіп Никитаға қазір Анвар Турапов аман қалып отыр. Бірақ өкінішке қарай гонгтың дауысын естімей қалдық. Демек 4-ші раунд соңына дейін шыдап беремін дейді Анвар Турапов. Біз ерте бастан құттықтап қойған сияқтымыз. Ке басқа мұне Армат Арманұлының соққысы. Ал Анвар Тураповтың соққылары ауа қармып қалып жатыр көбіне. Міне мұнда тигізді. Атылудың қажет жоқ негізі. Орта салмаққа әдемі келеді Армат Арманұлы. Білесіздер, ол салмақта Жәнібек Әлімханұлы. Жәнібек Әлімханұлы өнер көрсетеді. Екі белбеудің егері Мейірім Нұрсұлтанов, Сапарбай Айдаров. Қазақстанда
ойнап жүр, бірақ ойнап жүр, бот бас қалмаса екен дейміз. Армат Арманұлы кринч. Самайдан соққы жасауға болмайды. Қолы да ұзын, бойы да биік екенін айттық. Ақ, жақсы бүйірден жақсы. Құлашта айырған еді Арматты, тимет міне 1-2. Ары қарай арттыратын шығар қазір үстемдікті. Жақсы бір соққы болса Турапов тұрған жерінде сылқы құлайтын сияқты. Анбар әзірше шыдас беріп жатыр. Бір-екі тимей қалды. Ал мұнда біраз соққылар дәл өтті ғой. Анвар Тұраповтың құралап қалуға болмайды Арматқа. Я, мінезді жігіт, оны жақсы білеміз. Шымкенттегі жекпе-жек кешіндегі айқасында көрдік. Осылай ойнаймын деп опық жеген еді сол кезде. Тысқабы қазір Анвар Тұраповтың аузынан түсіп кеткенін көріп отырсыздар. Ортаға шықтыққа тұрып алған. Ой, міне, құлақ шекеден әдемі. Жәні сірі екен, ә? Өзбекстандық боксшының біраз соққы тигізді, бірақ сонда да шыдап бағып жатыр. 1-2-3. Тағыда оң қолының көк соққысы соңғы секундтарда белсене түсті және айқас аяқталды. Сонымен бұл бәсеке аяқталды. Сөз жоқ, біздің жігіттің жеңгенінде ешкімде күмән жоқ шығар деп ойлаймыз. Армат Арманұлы Анвар Тұраровты айызған қанша сабады. Бір мәрте есеңгіретіп те алды. Өзінде Арматтың да бір-екі соққы алып қалған сәттерін көрдік дегенменде бұл бәсекеде төрешілердің барлығы да Армат Арманұлының жеңгенін мойындайтыны даусыз. Жалпы бүгінгі бокс кешінде біз айта кетейік. Саду аренада өтіп жатқан бокс кешінде Қазақстан, Өзбекстан, Танзания, Ресей, Грузия, Қырғызстан, Үндістанның боксшылары қатысады. Руслан Мадиевтің біз осы өнерін тамашалаймыз. Golden Boy экс-боксшысы. Ол Тигран Сагаямен күш сынасады, ресейлік атлет. Елшат Нығметолла қазақ жауынгер деген лақапатпен танылған спортшыда шаршы алаңға шығады. Оның қарсыласы танзаниялық Мухсин Кизота. Нұрдос Төлебай Андижаннан келген, яғни Өзбекстаннан келген Ұлықбек Қайумбаевпен күш сынасады. Санатәлі Төлтаев қырғызстандық Сардар Атикешевпен айқасады. Алишер Абдулаимбар Иракли Джиранашвилимен күш сынасады грузиялық. Әділет Құрметов кезінде еліміздің белді боксшыларының бірі. Әуесқой бокстағы Вишал Кумармен үндістандық Самат Әлі Төлтаевті күш сынасатын болады. Қазір естейік төрешілердің шешімін. Бірінші төреші 40-35. Екінші төреші 40-35. Үшінші төреші 40-35. And dear ladies and gentlemen, after four rounds, the judge scored this contest. Win on points by unanimous decision is Armat Arman'ula, Kazakhstan. Жақсы өте тамаша. Армат Арманұлы бұл жекпе-жекте жеңіп жетті. Анвар Тұрапов 30 жастағы спортшы бұл. Жалпы осы ауыл болмайтын кезінде ВБС Азия чемпиондық белбеуін иеленген боксшы. Тайландта өткен жарыста.
Өзбекстанның жас арасында чемпионы болған кезінде бірқатар халықаралық турнирлерде топ жарған, жүлде алған спортшы мына. Бірақ Анвар Тұраповтың жұлдыз сәттері өтіп кеткен екен. Біздің Армат Арманұлы жартып қарсылық көрсете алмады. Сөйтіп алғашқы жекпе-жегіміз аяқталды. Енді біз